Шымкентте сондай-ақ спорт мектептерінің жаттықтырушылар мен әдіскерлеріне біліктілік санаты негізсіз берілген. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шымкент қаласы бойынша департаментінің бас маманы Жәни Қамбар мәлімдеді. Ауыр атлетика, жекпе-жек және тағы басқа спорт түрлерінің ұйымдарының 19 жаттықтырушысы мен 13 қызметкерлері жалған құжаттар негізінде біліктілігі жоғары деңгейдегі бірінші санатты жаттықтырушы және біліктілігі жоғары деңгейдегі бірінші санатты әдіскер дәрежелерін алған. Антикор бастамасымен олар біліктіліктен айырылып отыр. Қазіргі уақытта негізсіз төленген үстеме ақыларды бюджетке қайтару бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл жағдайлар тиісті ведомствоның бақылауында болмауынан, сондай-ақ адами фактордың орын алуынан және біліктілікті беру процестерін цифрландыру мау салдарынан орын алған, дейді мамандар. Ағымдағы жыл басында департамент пен қалалық дене шынықтыру және спорт басқармасы қызметіндегі сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне сыртқы талдау жүргізіліп, нәтижесінде жаттықтырушылар мен әдіскерлерге біліктілік санаттарын негізсіз беру жағдайлары анықталды.